Жиыннан соң Жанарбек Әшімжан ата-аналар өтінішімен Талдықорғандағы Ла-155-те-16 уақытша тергеу изоляторына барды. Қаңтар оқиғасында айып тағылып іс қозғалған азаматтармен кездесті. Камераларды аралап, күдіктілердің бүгінгі жай-күйімен танысты. Мәжілісмен қамауда отырғандармен жеке-жеке тілдесті. Онда күдіктілер тарапынан депутатқа мекемедегі ұстау жағдайына, оның ішінде азаптауға қатысты шағым арыздар түспеді. Тергеу изоляторының басшысы Арнай Қанатұлы халық қалаулысына прокуратура өкілдері мен арнайы комиссия тобы мекемеге жиі келетінін айтып өтті. Бір камерада 2-ден, бір камерада 7-ден, бір камерада 5-ден, бір камерада 10 адамнан осылай орналасқан. Әрқайсысымен жеке-жеке камераларына кіріп, сөйлесіп жағдайларын біліп шықтық. Жекелеген ата-аналардың өтініші бойынша 5-6 күдіктіні жеке қабылдап, жеке өздерімен жеке де сөйлестім. Олардың да тарапынан ешқандай жаңағы ата-аналарына айтқан мәліметтер толық айқындалмады.